тоқты. Демалу үшін міндетті түрде мерекені күтпей, өзіңіз ұйымдастыруға да болады. Жақын достарыңыздың басын қосып, кішігірім отырыс өткізсеңіз де артық болмайды. Торпақ. Бүгінгі күніңіз ауырлау болады, кейінге қалдыруға болмайтын жұмыстарыңыз көбеюі мүмкін. Сондықтан бұрынырақ бастаған ісіңізді бітіріп алыңыз. Егіздер. Бойыңыздағы талантыңыздың ашылуына жол беріңіз. Соның арқасында аңсаған мансабыңызға да қол жеткізуіңізге жәб емес. Шаян. Отбасыңызда кекілжің тууы мүмкін, себебі жақындарыңыздың сізге көңілі толмайтын сияқты. Дегенмен олардың сөзін көңіліңізге жақын алмаңыз. Сонда ғана бұл тығырықтан шығудың жолын таба аласыз. Арыстан. Әріптестеріңіз қыспаққа алуы мүмкін, бірақ олармен ашық сөйлесуге асықпаңыз. Алдымен мән-жайды анықтап алыңыз, одан кейін қолайлы сәтті күткеніңіз жөн. Бекеш. Бүгін естеліктерге толы күн болмақ, жас кезіңіздегі құрбыңызды кездестіріп қалуыңыз да мүмкін. Таразы. Басыңызға түскен қиындықтарды ойлап қамықпаңыз, достарыңызбен кездесіп, олардың кеңесіне құлақ түріңіз. Тығырықтан шығудың жолын достарыңыз көрсетуі мүмкін. Саршаян. Бүгінгі бастаған істеріңіз аяқталмауы мүмкін, сондықтан жан-жақтағы жұрттың өзіңіз туралы не ойлайтынын білуге тырысыңыз. Мерген. Бүгінгі күн сізге тек қана жақсы көңіл күй ғана емес, жаңа достар да сыйлауы мүмкін. Тіпті бүгін өмірлік серігіңізді жолықтырып қалуыңыз да ғажап емес. Тау ешкі. Жұмыста қателік жібермеуге тырысыңыз. Қағаздармен жұмыс жасауда абай болыңыз. Мүмкіндік болса, басқа жұмыс іздегеніңіз жөн. Соғыңыз. Бұл күнді достарыңызға арнаңыз. Тіпті сол кездесуді ұйымдастыру үшін достарыңыздан көмек күтпей-ақ оларға тосын сый жасаңыз. Балық. Бүгінгі кездесулерді кейінге қалдыра тұрыңыз. Сәлсіз аяқталуы мүмкін. Жеке өміріңізді қолға алғаныңыз дұрыс.